Сәлем, достар! Бүгін біз аз уақыт ішінде теріні ағартатын жапондық күріш маскасын жасаймыз. Рецепті дайындау үшін бізге күріш керек. Ыдысқа 2 ас қасық күріш салыңыз. Кез келген күріш түрін қолдана аласыз. 1 стакан су құйып, баяу отқа қойып, пісіріп алыңыз. Достар, менің каналыма жазылыңыздар. Мұнда сізге керекті рецептер табатыныңызға сенімдімін. Бұл жапондық маска теріні жеңілдетуге және кірлер мен шаңнан тазартуға көмектеседі. Сонымен қатар оның құрылымын жақсартады. Жапон маскасын қолдану сізге жарқын, балғын және кірден толықтай таза тері алуға көмектеседі. Пісірілген күрішті блендермен езіп алыңыз. Қоспа тегіс болуы үшін дәке арқылы сүзіп алыңыз. Дайын болған қоспаға 2 ас қасық сүт қосып араластырыңыз. 1 шай қасық жүгері крахмалын қосыңыз. Ингредиенттерді араластырыңыз. Жүгері крахмалы теріні ағартуға көмектеседі. 1 шай қасық кокос майын қосыңыз. Кокос майы бет терісіндегі өлі жасушалардан тазалайды. 1 шай қасық лимон шырынын қосыңыз. Барлық қоспаны жақсылап араластырыңыз. Лимон теріні жеңілдетіп, пайда болған қарыдақтан арылтады. Терде коллаген өндірісін ынталандырады. Және теріні балғын қылады. Масканы шыны ыдыста бір аптаға дейін тоңазытқышта сақтай аласыз. Дайын болған масканы тазартылған құрғақ әрі таза терге жағыңыз. Маска толықтай сіңгенше 30 минутқа дейін бетте ұстаңыз. Содан соң жылы сумен шайып тастаңыз. Жапон маскасы теріні ылғалдандырып, қан айналымын жақсартады. Және терідегі дақтарды кетіруге көмектеседі. Жақсы нәтижеге жету үшін масканы аптасына 3 рет қолданыңыз. Деніңіз сау, сұлу болыңыз.